Армысыздар, қайырлы футбол күні құрметті көрермен. QFL KZ сайтының тікелей эфирінде Қазақстан 2-ші лигасы. Міне, 75 жастар Қызылжар жастар арасындағы матчты біз сіздердің назарларыңызға ұсынамыз. Бұл Көкшетау қаласында орналасқан 75 стадионы. Футболшылар 15 қорғаушы бойынша 6-шы сатыда жайғасқан. Ал бұл жерде міне жылдам шабуыл, міне пас. Қазір бұл жерде айып добын көрейік. Иә, пас асырылды, паспен соққа, және доп Жановтың қолында табылды. Жеңді. Қауіпті жағдай, сонымен соққы. Бұл ай, қараңыздар ай, бұл жерде қорғаушы бос қақпаға ұшып бара жатқан допты қайтарып үлгерді Игорь Гагаев. Ешқандай тәртіп бұзылған жоқ, төреші де оның бәрін зонға ағарып тұр. Және бұл пенальти, пенальти құрметті көрермен. Даниял Қадыш айбаланың ішінде тәртіп бұзды. Сонымен соққы, және қақпашы қайтарды. Екінші мүмкіндік, және бұл гол. Гол, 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 гол. Сәкен Ибадулла. Бұл Қызылжар жастар командасының осы маусымдағы екінші пенальтиі. Және солғантқа пас. Ойыншай балаңына енді, ортаға қарай, енді соққа. 2-0. Иә, қонақтар есептеседі. Алдияр Серікбай. Ортаға қарай пас керген. Иә, дәл солай пас жетті. Міне соққа. Және Руслан Абжанов өз орнында. Пас, паспен соққа. Қақпашы қайтарды. Иә, мына бір сәтте Акрам Оруджев паспен жақсы соққы бағыттады. Дегенмен Руслан Абжанов. Сонымен ортаға қарай тура пас. Және Ерсұлтан тепті. Ерсұлтан Жанубаев тепкен доп тура қақпа баған жанынан өтті. Дриблинг. Мираш Жеңістен тамаша. Және 3-0. Орталық қорғаушы міне Мираш Жеңіс керемет ассист жасады. Және Сәкен Ибадулла бүгінгі ойында міне дубль рәсімдеді. Тамаша. 0-3 құрметті көрермен. Керемет шабуыл. Соққа. Және Илин қайтарды. Тамаша. 75 жастар командасы башы қақшып алды. Осылайша Қызылжар жастар командасы 0-3 есебімен ірі жеңіске жетті. Керемет. Қызылжар жастар командасын құттықтаймыз осы кезекті үш ұпайымен. Турнирлік кестедегі жағдайын тағы да жақсартты. 2 сатыға көтерілді.